Астанада заңсыз мигранттар саны көбейіп барады. Небәрі бір күннің ішінде 200-ге келімсек анықталып, оларға тиісті шара қолданылды. Шетел асып келген азаматтар құрылыста жұмыс істеу үшін келетін көрінеді. Толығырақ тілшіміз тарқатады. Документтер қайда құжаттар? Өздерінде жоқ па? Өзбекстан, Тәжікстан, Қырғызстан. Заңсыз мигранттар Орталық Азияның осы үш мемлекетінен жиі келеді. Көбіне құрылыста жұмыс істеу үшін. Еш жерде тіркелмеген келімсектердің жататын жері де осында. Бір күн ішінде 118 шетел әкімшілік жауапқа тартылды азаматтар. 72 шетел азамат сот шешімімен еліне қайтарылды. 14 адамға қылмыстық іс қозғалды. Бұл бүргіндік жұмыстың қорытындысы. Жалпы 6 айда Астанада 7000-ға жуық гастарбайтер анықталған. Полицейлер бұл көрсеткіш өсіп барады дейді. Енді келімсектер жыл басының күшіне енген көші-қон туралы жаңа заң бойынша жауапқа тартылады. Онда заңсыз мигранттарға қолданатын шара қатаң. Соттың қарауы бойынша үш түрлі шара қолдануға болады. Әкімшілік қамау дейді. Айыппұл салады штраф ретінде. Үшіншісі мемлекеттен шығарып салады, депортация дейді. Гастарбайтерлер үйіне қайтады да қайта келеді. Қуылса да келеді. Өйткені біздің елде табыс жоғары. Ал біз келімсектер келсе де, кетсе де риза емеспіз. Арзан еңбек күшіне етіміз үйреніп алған сыңайлы. Жасын Біркенов, Берік Ақтан, 24 KZ, Астанадан.